Жазғы кезеңде 14 пен 18 жас аралығындағы оқушылар мен студенттерді жұмысқа орналастыруды ұйымдастыру және олардың алғашқы жұмыс тәжірибесін алу үшін электрондық еңбек биржасы Еңбек kz платформасында арнайы «Менің жазғы каникулым» бөлімі құрылды. Бұл бөлім платформаға тіркелуге, түйіндеме жасауға және қолайлы бос жұмыс орындарын іздеуге мүмкіндік береді. Жұмыс берушілер өз кезегінде 14 жастан бастап жұмысқа қабылдау мүмкіндігі бар деген белгісі бар бос жұмыс орындарын жариялай алады. 14 пен 16 жас аралығындағы жасөспірімдер үшін жеке кабинетті тіркеу және құру заңды өкілдер арқылы жүзеге асырылады. Сонымен қатар ата-аналар мен заңды қамқоршыларға Еңбек kz порталынан баласының әрекеттері туралы хабарламалар жіберіліп отырады.